Бишімбаев ісіне қатысты тағы үш бап бойынша қылмыстық іс тіркеліп, бір күдікті қамауға алынды. Астана қаласының полиция департаменті қазіргі уақытта болған оқиғаның мән-жайы мен оған қатысы бар адамдарды анықтау шаралары жүріп жатқанын хабарлады. Тергеу барысында қылмысты жасырмақ болған үшін гастроорталықтың басшысы күдікті деп танылып, оның үстінен жеке іс қозғалған. Ол қазір уақытша ұстау изоляторында қамауда отыр. Бұған дейін құқық қорғау органдары бұрынғы ұлттық экономика министрі Қуанық Бишімбаевтың әйелінің өліміне қатысты істе күдікті ретінде 2 айға қамауға алынғанын хабарлады. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 434-ші бабы қылмысты туралы хабарламау, 119-ші бабы 3-ші бөлігі қауіп-қатерді қалдыру бойынша қылмыстық істер тіркелді. Тергеуді Астана қаласының полиция департаменті тергеу басқармасы жүргізуде және Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігі басшылығының бақылауда болады. Естеріңізге сала кетейік, көріну жалған ақпарат таратқаны үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Бюджет қаражатын жымқырды деген күдікпен қазарнаулы экспорт республикалық мемлекеттік кәсіпорынның бас директоры Арман Рамазанов 2 айға қамауға алынды. Қаржы мониторинг агенттігі бас әскери прокуратураның үйлестіруімен кәсіпорынның лауазымды адамдарымен олардың қарамағындағы заңды тұлғалардың басшыларын ұстаған. Олар әскери техникалық тауарларды сатып алу кезінде бағаны көтермелеу арқылы 1 миллиард теңгеге жуық бюджет қаражатын жымқырды деген күдікке ілінген. Оқиғаға қатысты сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. ArcelorMittal'дың кей шахталары жабылады деген ақпарат шындыққа жанаспайды. Қарағанды облысының әкімі кеншілер мен металлургтердің күдік күмәнін сейілтіп, тараған қауесетті жоққа шығарды. Кәсіпорындағы барлық шахта жұмыс істейді, тек қазір әртүрлі себептерге байланысты 4 шахтаның жұмысы уақытша тоқтап тұр, дейді өңір басшысы. Қазір оларды қайта іске қосу үшін дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Сондықтан компанияның жаңа басшыларының алдына өндірістегі қауіпсіздікті қамтамасыз етуге қомақты қаражат салу жөнінде шарттар қойылмақ. Бұл мемлекет тарапынан қойылатын басты талаптардың бірі. Ал жуырда апат болып, 46 кеншінің өмірін жалмаған Костенко шахтасын қалпына келтіру үшін 2,5 айға жуық уақыт қажет екен. Ешқандай жалақы қысқарту, кеншілердің немесе жұмыстарын қысқарту деген ондай әңгіме жоқ. Біз оны басынан бастап айттық. Жаңа инвестор келсе де осы талап қойылатын болады. Оны білет бәрі. Сондықтан кеншілер мен орынбасарым тағы да басқа тұлғалар кездесіп, бүкіл жұмыстарды 8 шахтаға барып, бәрін түсіндіріп айтып шықты. Сондықтан бұл жұмыс бәріміздің бақылауымызда. Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху батысқа үндеу жолдады. Ол көшбасшыларды Газадағы атысты тоқтатуды қолдамауға шақырды. Сенбі күні өткен баспасөз конференциясында ол кей мемлекет басшыларына қысым жасалып жатыр деп мәлімдеді. Бұл біздің ғана емес, сіздердің де соғыстарыңыз. Сондықтан Израиль өз үшін ғана емес, бүкіл әлем үшін соғысып жатыр, дейді. Халықаралық қауымдастық не десе де Сахал өз мақсатынан қайтпайды. Ол барлық тұтқындарды босатып, Газаны террористерден тазаламайынша тоқтамайды, деп түйіндеді Нетаньяху. Парижде 105 мыңнан астам адам семитизмге қарсы маршқа қатысты. Ал оның басында көрнекті мемлекет және қоғам қайраткерлері жүрді. Атап айтқанда парламенттің қос палатасының төрағалары және манифестацияның ұйымдастырушысы Яэль Брон-Пиве және Жерар Ларше, премьер-министр Элизабет Борн, Париж мэрі Ан Идальго және елдің бұрынғы президенттері Франсуа Оланд пен Николя Саркози бастап жүрді. Елдің қазіргі президенті Эммануэль Макрон шеруге қатыспады. Дегенмен француз халқына хат жолдап, бастаманы қолдайтынын білдірді. Егер Францияда еврей отандастарымыз қорқып өмір сүретін болса, ол Франция емес, дейді. BFM TV телеарнасының хабарлауынша, бұл 1990 жылдан бері өткен семитизмге қарсы ең ірі акция. Оның мақсаты еврейлерге қолдау көрсету. Ла Фигара газетінің жазуынша, Хамастың Израильге соққы жасаған күннен бастап елде еврейлерге қарсы қысым күшейген. Бүгінде семитизмге қарсы әрекеттер күннен күнге көбейіп барады. Сондықтан күллі Францияның оған қарсы екендігін, бәріміз үндес екендігімізді көрсетуге шықтық.
Сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу бастаған Қазақстан делегациясы Араб мемлекеттері лигасының және Ислам ынтымақтастығы ұйымының кезектен тыс бірлескен саммитіне қатысты. Іс-шараға Палестина Израиль қақтығысын бейбіт жолмен шешу мәселесі негіз болды. Оған қатысушылар Газа секторындағы әскери қимылдарды дереу тоқтатуға шақырды. Қазақстан Палестина мемлекетінің заңды құқықтарын толық қолдайтын танытып, Газада бейбіт тұрғындар және оның ішінде тым көп балалар, әйелдер мен қарттар жанжалдың жазықсыз құрбаны болып жатқанына алаңдаушылық білдіретін жеткізді. Және бұл адамдардың арасында осы аумақтан кетуге мүмкіндігі жоқ қазақстандықтардың да жүргендігін еске салды. Сондай-ақ Мұрат Нұртілеу жақында ғана Израильдің сыртқы істер министрі Эли Коэнмен телефон арқылы сөйлесіп, атысты дереу тоқтатуға, жанжалды бейбіт жолмен шешуге шақырғанын атап өтті. Қазақстан Мысыр Араб Республикасының Газа тұрғындарына медициналық және гуманитарлық көмек көрсету үшін дәліз ашу туралы шешімін жоғары бағалайды. Өз тарапынан Қазақстан Палестина халқы үшін 1 миллион ақш доллары көлемінде қаражат бөлді және жуырда тағы гуманитарлық көмек жіберуді жоспарлап отырмыз. Саммит қорытындысы бойынша қатысушылар Газа секторы Иордан өзенінің батыс жағалауындағы Палестина аумағының ажырамас бөлігі деп қарар қабылдады. Араб мемлекеттер лигасы және Ислам ынтымақтастығы ұйымына мүше елдер палестиналықтарды қолдау үшін қаржылық қауіпсіздік жүйесін құратын болады. Халықаралық валюта қоры соңғы кезде жиілеп кеткен табиғи апаттарды жемқорлықпен байланыстырды. Ұйым жариялаған баяндамада инфрақұрылымдарды салу кезіндегі жемқорлық кесірінен қауіпсіздік техникалары орындалмайды. Салдарынан ол төтенше қызметтер мен медициналық көмек жұмысына кедергі келтіреді делінген. Валюта қорының баяндамасы жемқорлық өлтіреді, табиғи апаттар негізіндегі дәлелдер деп аталады. Сарапшылар 2010 жылы Гаитиде болған жер сілкінісін мысалға келтірген. Ол кезде 7 балдық зілзаладан 200 мыңнан аса адам мерт болған. Сонымен қатар биыл ғақпанда Түркияда болған жер сілкінісінен 50 мыңға тарта халық қаза болса, Ливиядағы су тасқыннан бір мезетте 10 мың адамның өмірі қиылды. Тағы 20 мың халық із-түссіз жоғалды. Гаити жағдайында ондаған жылдар бойы құрылыс сапасы салынған десе, Түркия мен Ливияда инфрақұрылымды сақтауға бөлінген қаражат ұрланған делінеді. Былтыр Каспий теңізіндегі қызыл кітапқа енген итбалықтардың жаппай қырылуының себебі белгілі болды. Бұл туралы бүкіл ресейлік балық шаруашылық және мұхиттану институты директорының ғылыми жұмыстар жөніндегі орынбасары Вячеслав Бизиков хабарлады. Ол 2022 жылдың 1990 айында Каспийдің Дағыстандағы жағалауында 2,5 мыңнан астам итбалық өлексесі табылған дейді. Бұдан кейін Махачкалада құрылған мониторингтік топ жағалаудың 340 шақырымын зерттеп өлген итбалықтар саны 10 мыңға жеткенін анықтады. Оларға жүргізілген зерттеу жағалауға шығардан шамамен 2 апта бұрын қырылғанын көрсетті. Бұдан тура 2 жыл бұрын итбалықтар Каспий теңізі бассейніне тән табиғи газ шығарындыларына тұншығып қырылған болатын. Биыл жүргізілген сараптама осы 2 оқиғаның ұқсас екенін аңғартқан. Қазір Қазақстан аумағында жойылып бара жатқан сүтқоректілердің саны 259852. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 51 мың аз. Республика аумағында сатылатын ет енді QR-кодпен таңбаланатын болады. Мобильдік қосымша арқылы оны енгізгенде етті сатылымға түскен мал туралы барлық ақпарат шығады. Қай күні төлдеді, қандай аурудан қалай емделген, егілген вакциналар секілді мәліметтер жазылады. Бұл туралы ауыл шаруашылығы вице-министрі Бағлан Бекбаев мәлімдеді. Мұндай шара азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында жасалмақшы. Бүгінде төрт түлікке қатысты мәліметтер электронды базаға енгізілген. Енді кәсіпкерлерге сойған малдың етіне QR-код алу мәселесін шешу ғана қалды. Пилоттық жоба жыл аяғына дейін қолданысқа енгізіледі. Сондай-ақ ауыл шаруашылығын цифрландыру шарасы арқылы субсидия бойынша біраз кемшіліктер жойылады дейді Бағлан Бекбаев. Коррупциялық жағдайлар, біраз шикіліктерде болған, оны жасыратын ештеңе жоқ, болған нәрсе болды деп айту керек. Соны енді ары қарай оларға жол бермейтін, сондай мүмкіншіліктерге төтеп беретін ақпараттық жүйені құрып, қазір іске қостық. Тек қана алған жұмыс істейтін адамға ғана субсидия беруді мүмкіншілікті. Елімізде жолаушылар тасымалына арналған мобильдік қосымшаларды мемлекеттік органдардың бақылауына беру жоспарланып отыр. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Роман Скляр депутаттық сауалға берген жауабында айтты. Сөзінше бұл бастама заңсыз жолаушы тасымалдап жүрген көліктер мен такси жүргізушілеріне мониторинг жүргізу үшін қажет. Қазан айында көлік және жол қауіпсіздігіне жауапты органдар осы бағыттағы заңсыздықты азайту үшін жол картасын әзірлепті. Енді автотұрақтарда рейдтер өткізіліп, адамдарды заңсыз тасымалдап жүрген автокөліктер сергек сынды фото және бейне камералар арқылы анықталады.
Тасмалдаушылардың заңнаманың белгіленген талаптарына сәйкестігін тексеру үшін рейдтік шаралар өткізу, таксиге тапсырыс беруге арналған мобильдік қосымшалардың қызметін бақылауды ретке келтіру жоспарланған. Көлік құралдары мен олардың жүргізушілерінің жұмысын мониторингілеу үшін таксиге тапсырыс беруге арналған қосымша мемлекеттік органдардың ақпараттық жүйелерімен интеграцияланады.